Әсіресе көмір өндірісі дамыған Қарағанды облысында бұл кәсіптің алар орны ерекше. Өлкеміз ата жолын ұстанып келе жатқан кенші әулеттеріне кенде емес. Сондай отбасылардың бірі Шахтинск қаласында тұрады. Хохлачевтер әулетінің бұл саладағы ортақ еңбек өтілі 130 жылда құрап отыр екен. Ерлі зайыпты Галина мен Александр Хохлачевтер Ленин атындағы шахтада еңбек еткендеріне 20 жыл болған. Ұлдары Максим де ата-анасының жолын жалғастырып кенші мамандығын таңдаған. Қызығы Александр Хохлачевтің әкесі мен анасы да өмір бойы шахтада жұмыс істепті. Кенші болу оңай емес. Ауыр еңбекке, көппен тіл табыса алуға үйреніп, төзіміңді темірдей шыңдауың қажет. Алдыңғы толқын мен де, менен кейінгі жастар да осылай дереді. Галина Хохлачева өндірістік оқыту шебері. Шахта мен ондағы әрбір құрылғы жайлы білмейтіні жоқ. 20 жылдан бері бар білгенін шахтерлермен бөлісіп біліктілігін арттыруда. Осы мамандықты таңдағанына еш өкінбейтінін айтады. Себебі ол аймақты былай қойғанда ел экономикасының бірден бір тірегі осы шахтерлер екеніне сенімді. Меніңше кеншіден артық және мәртебелі мамандық жоқ. Олар нағыз батыл жандар. Өзіңіз ойлаңызшы, ең бергісі 500 метрден бастап жердің ту тереңіне күн сайын тәуекелмен түседі. Александр мен Галинаның ұлы да ата-анасының жолын таңдапты. Инженер энергетик мамандығын меңгере жүріп, шахтада жұмыс істей бастаған. Үңгішуден бастап кейін темір ұстасы болып еңбек етеді. Қазір дайындық жұмыстары учаскесінің механигі. Мен ең алғаш 12 жасымда нағыз шахтаны көрдім. Әкеммен бірге лаваға түстім. Жер астындағы қайнаған жұмыс, қаптаған техника қызығушылығымды тудырды. Сол күннен бастап мен өз мамандығымды таңдадым десем де болады. Осындай әулеттер кәсіпорындардың тірегі болып саналады. Елбасының өзі еңбек адамының мәртебесін арттыруды ерекше атап айтқан болатын. Соған орай елімізде қарапайым еңбеккерлерге барынша жағдай жасалып жатыр. Руслан Нұрланұлы, Бекзат Нұрмағанбетов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысынан.